Елімізде медициналық туризм ілгерілеуде. Жыл сайын Қазақстанға көмек алу үшін 5000-нан аса шетел азаматы келеді екен. Бұл туралы медициналық туризм қауымдастығы мәлімдеді. Жалпы біздің денсаулық сақтау ұйымдарының негізгі артықшылықтары заманауи технология мен медициналық қызметтердің қолайлы құнында болып тұр. Тәуелсіздік алған жылдары елімізде жасалатын бірегей оталардың саны артқаны тағы бар. Республика күні қарсаңында денсаулық сақтау саласындағы жетістіктерімізді жансая Олжабек саралап көрді. Тәуелсіздік алғаннан бастап елімізде қарқынды дамып келе жатқан саланың бірі медицина. Денсаулық сақтау жүйесі, медициналық білім, дәрі-дәрмек сапасы, маман даярлау мәселесі алдыңғы шепте қаралды. Бірақ 90-шы жылдардағы тұрақсыздық медицинаға кері әсерін тигізбей қоймады. Сондықтан елдегі өлім-жітім санын азайтуды мақсат еткен халық денсаулығы саламатты Қазақстан сынды бағдарламалар араға жылдар салып жалғасып отырды. Нәтижесінде 1991 жылы халықтың орташа өмір сүру ұзақтығы небәрі 67 жас болса, биыл көрсеткіш 74-ке жеткен. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі еліміздің ең бір ұтқан бағдарламасының біреуі болашақ бағдарламасы. Осы бағдарламаның ішінде медицина бағыты бойынша көптеген мамандар шетелден оқып келді. Оның ішінде әсіресе кардиохирургия саласында, онкология саласында, трансплантология саласында, нейрохирургия саласында ең күрделі отаға жататын және бірден бір мемлекеттің дамуының көрсеткіші ретінде бағаланатын ол жүрек трансплантациясы. 2012 жылдан бері елімізде 2500-ге жуық ағза трансплантациясы жасалды. Заманауи озық құрылғылармен жабдықталған еліміздің медицина саласы түрлі аурулардың алдын алып, емдеуге мүмкіндік беріп отыр. Ал бұл өз кезегінде шетелден еміздеп келетін туристер санының артуына үлес қосуда. Ең танымал бағыттар кардиохирургия мен нейрохирургия. Ең маңызды айтатын нәрсе ол мына диагностикалық шаралар, оның ішінде компьютерлық томография, магнитті резонанс томография. Соның барлығы қазір әрбір ауылда аймаққа да қолжетімді болып қалды. Ал бастапқы кезде біз жұмыс істей бастағанда Қазақстанда 1-2 жерде ғана магнитті резонанс томографтар болғанын. АқШ-тан шыққан, Европадан шыққан құрал-жабдықтардың барлығы Қазақстанда қолжетімді. Медициналық туризм осы жылдары қарқынды дами түседі. Әрине, Құрама Штаттарынан, Европадан келіп емделетін науқастардың саны біртіндеп көбейіп келе жатыр. COVID-19, яғни коронавирустық пандемия басталғаннан кейін дүниежүзілік медицина үлкен сынақтарға тап болды. Оның ішінде Қазақстан да сақтық шараларына баса ден қойды. Қиын кезеңде кәсіби мамандар шыңдалып, елдегі медицина ғылымы өз мүмкіндіктерін көрсетті. Мақтана кететін дүние, бізде осы коронавируске арнап вакцина шығардық. Білдік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымындағы осы коронавирус кезінде 200-ге таяу вакцина шығарған екен. Қазақстанның вакцинасы солардың шорт-листіне кіріп, одан кейін зерттеуден өтіп, Lancet деген журналда анықталып, өзінің тиімділігі 86%-ға дейін екенін көрсетіп берді. Бұның өзі үлкен жетістік. Денсаулық сақтау жүйесінің сапасы бойынша рейтингте Қазақстан 96 елдің ішінде 56-шы орынға тұрақтады. Онда медицина мамандарының, жабдықтардың, дәрігерлердің деңгейі және қызмет құны бағаланады. Жапонияда қызмет атқаратын хирург Әбдібек Қалибектің айтуынша, Қазақстандағы медицина саласы жылдан жылға айтарлықтай дамып келе жатыр. Қолынан бәрі келеді. Мысалы, кейбір кездерде мен таңғалғаным, біз Жапонияда Жапонияның врачтары істей алмайтын кейбір оталар жасайлап Қазақстан кейбір врачтар. Мен оның атын атап түсіндірмей ақ қояйын. Тәуелсіздік алған 30 жыл көптеген мүмкіндіктер, көптеген жаңалықтар. Қазақстанның әр азаматы кепілді көлемдегі тегін медициналық көмекке қол жеткізе алады. Денсаулық сақтау саласының дамуы 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарлама аясында және дені сау ұлт ұлттық жобасына сәйкес жүзеге асуда. Себебі халық денсаулығы мемлекетіміздің басты стратегиялық мақсаты. Жансая Олжабек, Рашидин Якупов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.